Ақтаудағы Достық үйінде Қазақстан Халқы Ассамблеясының қайырымдылық мақсатындағы жаңа жылдық шыршасы өтті. Жетінші рет ұйымдастырылған ертеңгілікке 150-ге жуық бала жиналды. Шырша, Аяз Ата мен Қарша қыз жаңа жылдық кеште бүлдіршіндерді ерекше көңіл күйге бөледі. Ал кішкентай қонақтармен кездесуге облыс әкімінің орынбасары мен өңірдегі этномәдени бірлестіктің өкілдері келді. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев әр жолдауында, әр тапсырмасында балаларға ерекше назар аударады. Себебі біздің еліміздің болашағы барлығы сіздер үшін жасалып отыр. Құрметті балалар, сондықтан да осы 2022 жыл арнайы балалар жылы деп жарияланды. Осы жылда көптеген жұмыстар жасалды. Біздің облысымызға келетін болсақ, осы 180-нен астам әлеуметтік нысандар ашылды. Бұл мектептер, балабақшалар, әртүрлі спорттық нысандар, барлығы осы сіздер үшін жасалып отыр. Құрметті балалар. Енді біз балаларға осы мына өтіп кетіп жатырған балалар жылы құтты болсын дегіміз келеді. Өте керемет жыл болды. Бұл балалар жылы атап өтілуі біз үшін әрине ол жақсы, балалар үшін жақсы. Енді міне келесі жылы алдымызда 23-ші жыл. Бұл да жақсы жыл болсын деп тілейміз. Шаңырағымызда шаттық болсын, балаларымыз бақытты болсын, еліміз тыныш болып, тек көк байрағымыз көкте желбірей берсін дегіміз келеді. Балаларға осындай көңіл күй сыйлап тұрайық. Кешке жиналған балалар ертегі кейіпкерлермен би билеп, түрлі ойындарда ойнат, әсем ән салып, өнерлерін көрсетті. Кеш соңында Аяз Ата мен Қарша қыз өнерлі бүлдіршіндерге көптен күткен сыйлықтарын табыстады. Жаңа жылдық қайырымдылық шыршаның негізгі мақсаты балаларға мерекелік көңіл күй сыйлау. Жансая Оразбай, Ролан Әметұлы, Дидар.